Кеш шарық басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Батыс Қазақстан облысында өнеркәсіп пен қайта өңдеу және құрылыс салаларында өсім байқалады. Былтыр өңірдің жалпы ішкі өнімі 2 триллион теңгенен асып жығылды. Бүгін елбасының қабылдауында болған аймақ басшысы осылай деді. Алтай Көлгінов президентке облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы жайында есеп берді. Мемлекеттік бағдарламаларды қарқынды іске асырудың нәтижесінде экономикада айтарлықтай өсім байқалып жатқанын айтты. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінің дамуына индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы әсер еткен, ал нұрлы жер құрылыстың қарқыналуына ықпал етті. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар тапсырма берді. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, өңірдегі әлеуметтік экономикалық жағдай тұрақты, өзіңіздің қабылдаған мемлекеттік бағдарламалар қарқынды орындалуда, соның нәтижесінде экономикада оң үрдіс байқалады. Нақтырақ айтатын болсақ, ішкі жалпы өнімде жыл сайын өсім байқалады. Мысалға 2015 жылы 1,7 триллион болатын болса, 2016 жылы 2 триллионға жетті. Ал былтыр 2,2 триллионмен біз жылды аяқтадық. Өзіңіздің тапсырған 4% өсім бар. Ал соның ішіндегі өнеркәсіпте жыл сайын өсім байқалады. Мысалға жылды 5,7%-мен біз тамамдадық. Ол жерде де жыл сайын өсім байқалады. Мысалға физикалық индекс көлемі 94% болатын болса, 2015-те 2016-та 98%, біз жылды 5,6%-мен тамамдадық. Соның ішінде өзіңіздің тапсырған өңдеу өнеркәсібі бар. Өңдеу өнеркәсібінде де қарқын бар. Ол жерде де физикалық көлем 72% болды 2 жыл бұрын, соның 104 болды. Өткен жылы 5,7%-мен біз тамамдадық. Бұған үлкен қолдау көрсетіп отқан сіздің қабылдаған индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы. Сонымен бірге құрылыста да қарқын бар. Өткен жылы біз 42%-ға артық бұрынғы жылға санады үйді тапсырдық. Оған нұрлы жер бағдарламасы үлкен қолдау көрсетті. Яғни мұқтаж азаматтар тұрғын үйге сол қол жетімді баспанаға қол жеткізіп отыр. Қазақстан Қытай Түркия елдерімен бірнеше ірі жобаларды жүзеге асырмақ. Бұл туралы үкімет отырысында белгілі болды. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, қазір 145 инвестициялық жобаның тізімі бекітілген. Мыңдаған адамды жұмыспен қамтитын бірегей жобалар жайлы тілшіміз толығырақ тарқатады. Жеңіс Қасымбек бастаған министрлік пен Қазақ Инвест акционерлік қоғамы жүзеге асырылуы тиіс жобалардың тізімін жасап, нақты жоспарда құрған. Бұл ретте еліміз Түркия, Қытай мен қатар өзге де өркениеті өрге озған елдермен серіктестікті нығайтуға мүдделі. Осы орайда қолға алынған бизнес бастамалар 35 мың адамды жұмыспен қамтып, кәсіптен нәсіп табуға пәрмен бермек. Жобаның жалпы құны 48 миллиард ақш долларын құрайды. Қазақстан Қытай бағдарламасы аясында жалпы сомасы 27,7 миллиард ақш доллары болатын 51 жоба іске асырылуда. Қазіргі уақытта 140 миллион доллар болатын 4 жоба іске қосылды. Биыл Қытай капиталымен қатысумен 5 жобаның құрылысы басталады. Ондағы инвестиция көлемі 623 миллион долларды құрайды. Түркия еліміздің сенімді серіктесі, стратегиялық әріптесі. Сондықтан жаңа синергия бағдарламасының таңдалуы да кездейсоқ емес. Тараптар ынтымақтастықта одан әрі нығайту жолында 26 жобаны жүйелі жүзеге асыруды көздеп отыр. Биыл құны 1,6 миллиард ақш доллары болатын 15 жобаның құрылысы басталмақ. Бұдан бөлек 3 миллиард доллардың 23 жобасын іске асыру жоспарда бар. Инвестициялық жобаларды жүзеге асыруда Алматы, оңтүстік Қазақстан облысы мен Астана, Алматы қалалары, сондай-ақ Қостанай өңіріне басымдық берілген. Өңірлерден қосымша, осы тізімге қосымша 36 жаңа жоба ұсынылып отыр. Аталмыш жобалар бойынша ағымдағы жылы құрылыс монтаж жұмыстарын бастау және іске қосу жоспарланды. Мысалы, Павлодар және Атырау облыстарынан 7 жобадан, Ақтөбе және Алматы облыстарынан 5 жобадан, Ақмола, Жамбыл, Шығыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарынан 2 жобадан және басқа облыстардан 1 жобадан ұсынылып отыр. Осы орайда елімізге инвесторлар тарту жолында визалық көші-қон мәселесі, салық және кеден заңнамасын жетілдіру бойынша жұмыстар әлі де жалғасатын болады. Әсел Тумашқызы, Ғани Алшынбаев, Хабар 24, Астана. Қазақстанның ядролық қарусыздану саясаты қазір өзектілігін танытып отыр. Мақыштағы атақты қоғам қайраткері әрі жаһандық қауіпсіздік институтының президенті Джонатан Гранов сұхбатында осылай деді. Айтуынша, 18 қаңтарда елбасының төрағалығымен өткен Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында қабылданған қорытынды әрі ресми құжат әлемде кеңінен насихатталуы тиіс. Халықаралық қауіпсіздік саласындағы танымал сарапшы елімізге ядролық қаруға қарсы қозғалыс пен дінаралық әрі мәдениаралық диалогтағы жетекшілігі үшін алғыс айтып отыр. Джонатан Гранов, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары өзге ел басшыларына үлгі боларлықтай дейді.
Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифестінде зорлық зомбылықсыз әлем жайындағы оймен бөлісті. Адамзат үшін маңызды, тиісті құжаттар тек Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесімен ғана шектеліп қалмауы тиіс. Манифест соғысты дәйекті жолмен жоюға шақырады. Әскери блоктардың орнына барлық ресурсты әлеуметтік экономикалық дамуға бағыттаған жөн. Бұл қазіргі уақытта аса өзекті мәселе. Осы ретте Қазақстан ядролық қарудан бас тарту бағытына үлкен үлес қосып отыр. Сіздердің елдеріңіз ядролық полигонды жауып тастап бүкіл әлемге үлгі көрсетті. Қазақстан тұрғындары мен президентке бар жақсылықты тілейміз. Қазақстан Евроодақпен кеңейтілген ынтымақтастық және серіктестік бойынша келісімді жүзеге асыру үшін жол картасын құруды ұсынды. Бұл туралы Брюссельде өткен одақтың Қазақстан Евроодақ атты серіктестік бойынша 16-шы отырысында сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мәлімдеді. Бүгінде Евроодақ Қазақстанның ең үлкен және инвестициялық серіктесі. Тек өткен жылдың өзінде ғана тараптар арасындағы алыс-беріс 30 миллиард ақш долларын құраған. Қазақстан мен Евроодақ кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы келісімге 2015 жылы қол қойды. Біздің ел одақпен осындай келіссөзге қол жеткізген Орталық Азиядағы жалғыз мемлекет. Онда 29 саладағы түрлі серіктестік қамтылған. Құжатты Қазақстан мен Евроодаққа мүше 28 мемлекеттің 21-і ратификациялады. Сондай-ақ келіссөз Европарламентпен де бекітілген. Бүгін осы келісімге сәйкес Қазақстан Еуропа-Одақ ынтымақтастық кеңесінің жаңа форматындағы алғашқы отырыс өткіздік. Біз осы кеңейтілген серіктестікке әсіресе оны жүзеге асыру бойынша қызметке өте үлкен маңыз беріп отырмыз. Елбасының реформалық, модернизациялық солай бастамалары Еуропалық одақ үшін кең мүмкіндіктер ашып отыр. Оны Еуропалық одақ іске асыруға, өзінің күш-жігерін салуға бүгін өзінің талын білдірді. Сондай-ақ Қазақстан азаматтары үшін Еуропалық одаққа бару үшін визалық режимді жеңілдету мүмкіндігін қарастырдық. Жалпы алғанда елбасының бастамалары осы Еуропалық одақта кең қолдау тауып отыр. Тараптар Қайрат Әбдірахманов пен Евроодақ дипломатиясының басшысы Федерико Могеринидің кездесуі барысында халықаралық және аймақтың өзекті мәселелері, Ауғанстандағы жағдай және одақ пен Орталық Азия серіктестігін нығайту жайы пысықталды. Қазақстандық делегаттар Еуропалық комиссияның халықаралық ынтымақтастық және даму жөніндегі комиссары Невен Мимицамен әңгімелесу барысында Евроодақтың Орталық Азиядағы стратегиясын жаңарту туралы ұсыныс айтты. Еуроодақ пен Қазақстанның дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына 25 жыл. Осы бір ширек ғасырлық мерейтоймен сіздерді құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жаңа келісімді жүзеге асыру өте нәтижелі басталды. Ортақ тауар айналым өткен жылдың қазан айында 23%-ға артты. Сондай-ақ Орталық Азия бойынша стратегиямызды жүзеге асыру үшін Қазақстан тарапы белсенділік танытты. Келісімнің жүйелі жүзеге асуы ортақ тауар айналым көлемінің артуына, экономикалық өсімге және елде жаңа жұмыс орындарының ашылуына сеп болмақ. Бұл ретте сауда мен туризмді мейлінше дамыту үшін азаматтардың еркін қозғалыста болуы маңызды. Сол себепті Қазақстан Евроодақ серіктестігінің 16-шы отырысы барысында қазақстандықтар үшін виза режимін жеңілдету келіссөзі осы жылдан бастау алуы мүмкін екендігі тілге тиек етілді. Жансұлу Дүйсенәлі, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия. Түрік қарулы күштері Сирияның Африн қаласындағы Зайтын бұтағы әскери операциясы кезінде 2000-нан астам лаңкесінің көзін жойды. Бұл туралы бүгін Түркияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Незат Уяндық мәліметті. Операция басталған күннен бері әуе күштері, Ирак пен Левант лаңкестік тобы, Күрдістан жұмысшы партиясы, халықты қорғаныш жасақтары сияқты террорлық ұйымның 800-ге жуық нысанын тасталқан етті. Сол кезде түрік қарулы күштерінің 32 әскері қаза тауып, 183-і жараланған. Естеріңізге сала кетейік, Зайтын бұтағы әскери шара бір жарым ай бұрын, яғни 20-шы қаңтарда басталған еді. Операция әуеде де құрлықта да жалғасып жатыр. Операция жоспарға сәйкес өтіп жатыр. Мақсатымыз аймақта бейбітшілік орнату. Барлық лаңкестік ұйым мен террористердің көзі жойылмайынша операция жалғаса береді. Біз моральдық құндылықтар мен халықаралық құқық ережелерін сақтап отырмыз. Түрлі ақпарат құралдарында жүрген жағымсыз ақпараттар жалған екенін айтқым келеді. Еліміз 8 жыл бұрын басталған Сирия дағдарысы кезінде елінен қашқан 3,5 миллион босқынға пана болып отыр.
Сирияның шығыс Гута аймағында гуманитарлық көмек беру үшін алғашқы дәліз ашылды. Оны Сирия әскерлері Вафердин мекенінде ұйымдастырды. Мұнда бейбіт тұрғындарға дәрігерлік көмек беріліп, қақтығыс аймағын тастап шығамын деген адамдарға арнайы автобустар дайындалған. Гуманитарлық үзіліс күн сайын таңғы 9-дан түскі 2-ге дейін жұмыс істейді. Алайда кей ақпарат құралдарына қарағанда өңірде әрекет ететін қарулы топтар гуманитарлық дәлізді атқылап бейбіт тұрғындарға кедергі жасап отыр. Еске сала кетейік, осыдан бірер күн бұрын Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі Сирияның бүкіл аймағында 30 күн бойы атысты тоқтату туралы қарар қабылдады. Құжат халыққа гуманитарлық көмек жеткізіп, қақтығыс аймақтарынан бейбіт тұрғындар мен халі мүшкіл науқастарды алып шығуды мақсат етеді. Алматы облысында 265 ауланы су басты. Кеше Қаскелен қаласының өзінде қардың еруінен 28 аулаға су кірген. Қазір облыстағы 6 ауданның саяжайы мен жеке ауласы осындай қалыпты. Жағдайды реттеу үшін 300-ден аса адам мен 70 техника жұмылдырылған. Енді біздің облыс бойынша өзіміздің қауіпсіздігі 96 населенный пункт бар. Солар бәрін өзіміз қарап отырмыз. Өскемендіктер әнеміне тоқтайды деп жүрген трамвай ақыры жұмысын тоқтатты. Трамвай паркының бүгінге дейін электроэнергиясына қарызы 70 миллион теңгеге жеткен. Сондықтан аймақтағы энергетикалық монополист компания кәсіпорынды қуат көзінен ажыратты. Кеше трамвай паркының үш подстанциясының біріне электроэнергиясын беру шектелді. Соның салдарынан номер 3-ші трамвай толық желіден шықты. Бұл бағытпен қаладағы жолаушылардың 30% қатынап келген. Ал бүгін орталық көшемен жүретін номер 1-ші және номер 3-ші трамвай да тоқтады. Шаһар әкімдігі желден шығарылған трамвай бағыттарына бірнеше автобусты қосты. Предлагали пути выхода из этой ситуации, когда долги были еще... Біздің мекеме соңғы 6 жылда қиын жағдайда жұмыс істеп келді. Ең бастысы жұмысшылардың еңбекақысына қарызымыз жоқ. Дегенмен бізде кәсіпорынды дамытуға арналған бизнес жоспарымыз бар. Бірақ бізге атқарушы билік тарапынан ешқандай қолдау болмай отыр. Жекеменшік және мемлекеттік серіктес болып жұмыс істеуге дайынбыз. Жалақы қорының жүктемесі көп. Талап қолданбалы зерттеулер орталығының директоры Рахым Ошақбаев өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтардың табысына қатысты осындай пікір білдірді. Парламент мәжілісінде өткен жиында сарапшы еңбекақыдан тым көп ақша ұсталатынын жеткізді. Мәселен, көпшілік өз жалақысының бір бөлігін зейнетақы қорына жібереді. Кейін әлеуметтік және табыс салығы сынды төлемдерді жасайды. Салдарынан бизнес өкілдері тапқан ақшасының 30-40% жоғалтады. Осы орайда Рахым Ошақбаев бұл төлемдердің бәрін біріктіруді ұсынып отыр. Айта кетейік, қазір елде 2 миллионнан астам адам өзін өзі жұмыспен қамтып отыр. Біз барлық салық түрін бір төлемге біріктіруді жөн деп санаймыз. Оны 20%-ға дейін төмендету қажет. Кейін мемлекет түскен қаражатты республикалық және жергілікті бюджеттер арасында бөледі. Нәтижесінде транзакциялық шығындар азаяды. Ал кәсіпкерлер мен жұмысшылар өз жұмысы мен табысын ашық жүргізуге ынталанады. Қазақ телевизиясының 60 жылдығы қарсаңында медиа музей ашылды. Ақтөбе облыстық телеарнасы ғимаратында орналасқан мәдениет орны жергілікті журналистика тарихынан сыр шертеді. Музейде Ақтөбе арнасының алғашқы жаңалық жүргізушілері Мария Майымбетова, Иван Ушанов пен Людмила Незванкиналардың суреттері тізілген. Көрерменнің көзайымына айналған бағдарламалардың шығу тарихы да бар. Жәдігерлердің қатарында көне телеқұрылғылар мен дыбыс жазу аппаратуралары да ұсынылған. Ол киноға түсіріп алып келгенден кейін, мысалы мына кино камерамен, одан кейін оны проявкіден өткізеді, содан кейін ленталар шығады осындай. Киноның ленталарын монтаждалады, монтажный столда. 96 жылдан кейін біздер мынандай GVC деген қондырғылар алдық, камералар, сосын барып жұмысымыз жеңілдей бастады. Елімізде 0-ші сыныпты енгізу 2020 жылға шегерілді. Бұл туралы білім және ғылым министрі мәлім етті. Ерлан Сағадиевтің айтуынша, әліпби латын тілінде жазылады. Бір жылға шегерілуінің себебі осы. Қазір елімізде кей балабақшалар мен мектептерде 0-ші сынып бар. Олар шамамен 85% құрайды. Алайда министрлік 2 жылдан кейін 100% 0-ші сынапты енгізіп, бірыңғай бағдарлама мен оқытуды жоспарлап отыр. Статистикаға сүйенсек, 2020 жылы шамамен 400 мың бала 0-ші сыныпқа барады деп күтілуде. Апробацияға әлі ақша бөлінген емес. Енді ең алдымен әрпені қабылдадық. Енді оны
оқулықтар дайындау керек, ондан экспертизадан өткізу керек, сосын тек қана апробацияға кірісеміз. 26 жылда еліміз әлемді қауымдастықтың толық және құрметті мүшесі болды. Тұрақты және тұтас қоғамға айналды. Бүгінде ширек ғасырда әлемді мойындатқан Қазақстанның тарихын зерттеуге шетелдік ғалымдар зор қызығушылық танытып отыр. Назарбаев орталығында Қазақстан жолы тәуелсіздік дәуірі тақырыбында өткен халықаралық ғылыми конференциясына Ресей, Беларусь, Украина, Әзербайжан, Өзбекстан және Қырғыз елінің сарапшылары мен тарихшылары арнайы келді. Елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабын жан-жақты талқылап атқарылған жұмысты бағалады. Конференциядан кейін бүгінгі тарих мектептерінің ерекшеліктерін талқылау үшін Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы тарихшыларының бірлескен жұмыс тобының бірінші отырысы өтті. Көрші елдермен, соның ішінде Ресей Федерациясы ғалымдарымен қалай бірлесіп жұмыс жасаймыз, қалай өзекті тарихи проблемаларды қалай талқылаймыз, қандай алаңдар ұйымдастырамыз, қалай зерттейміз. Себебі мына ғылымды ешқашан саясатшыққа бұрмай, ғылымның аты ғылым, мына не мұрағат материалдармен, жазба мұрағат материалдармен негізделіп, жақсы-жақсы фундаменталды еңбектер дүниеге келу керек. Петропавлда германиялық кардиолог мамандар шеберлік сағатын өткізді. Енді солтүстік қазақстандық дәрігерлер күре тамыры зақымданған және жүректің ишемиялық ауруына шалдыққан науқастарға биоерігіш стенттер қойылады. Бұл қондырғылар адам ағзасына бір жылда тарап кетеді дейді неміс профессора Вернер Хебербош. Ол қаладағы кардиологиялық орталықта 4 операция жасап, жергілікті ақ халаттылармен тәжірибесімен бөлісті. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, аймақта жылына 500 адамға стент қою керек екен. Метал стендтердің кемшіліктері көп, сондықтан біз оның жаңа түрін ұсынып отырмыз. Бұл қондырымдар 70 жасқа дейінгі адамдарға орнатылады. Енді осындай операцияны қазақстандық дәрігерлерде жасай алады. Ол үшін барлық жағдай бар. Каратэшілер олжалы оралды. Астанаға жеткен халықаралық турнир жеңімпаздарын туған туысқандары мен қала тұрғындары күтіп алды. Естеріңізге салайық, Бельгияның Антверпен қаласында Diamond Cup 2018 каратэ Шинкуоку Шинкай турнирі өтіп, оған 25 елдің өкілі қатысты. Қазақстаннан 3 спортшы барды. Жарыстың қорытындысы бойынша 60 келі салмақ дәрежесі бойынша сынға түскен Елеман Мұқашев 16-17 жастағылар арасында жеңімпаз атанды. Айдын Нұрбосынов та алтыннан алқа тағында. Ол 18 жастан асқандар сапында 5 келі салмақ дәрежесі бойынша өнер көрсетті. Тағы бір қазақстандық Әлішер Мұқанов екінші кездесуінде қарсыласынан тең түсті. Бірақ салмағы ауыр болған соң келесі кезеңге өте алмады. Өйткені ереже сондай. Екі спортшы тең түскен жағдайда қайсысы жеңіл болса, сол жеңіске жетеді. Әлішер сөйтіп 7-ші орынға тұрақтады. Атап өту керек, бұл жарыс Сингапурде 42-тің 3 мен 4 күндері өтетін Азия чемпионатына дайындық кезең болып табылады. Салмағымда 3 кездесу болды. Финалда Европаның мықты спортшысы франциялық боец болды. Оны бірінші уақытта тең түстік, және қосымша уақытта айқын басты жеңіске жеттім. Бүкіл күшімді финалға салдым, өйткені соңғы кездесу болғандықтан бұндай мүмкіндікті қалып жібермеуге тырыстым. Мысырлық археологтар Каирден 300 шақырым жерден біздің дәуірімізге дейінгі 5-6 ғасырларға тән бұйымдар тапты. Олардың арасында тастан жасалған 40 табыт және 1000-ға жуық мүсіншелер бар. Бұл маңайдағы қазба жұмыстары әлі 5 жыл бойы жүргізіледі деп жоспарланған. Мысыр билігі тарихи жәдігерлер саяхатшылардың қызығушылығын арттырып, елге келетін туристер саны көбейеді деген үмітте. Айта кету керек, туристік сала Египет халқының негізгі табыс көзінің бірі. Дегенмен араб елдерінде болған төңкерістерден кейін мұнда келетін саяхатшылар саны азайған. 2017 жылдың 31 желтоқсанында әріптестерім жаңа жылыңызбен деген жазу иероглифтермен таңбаланған сакарабей тапты. Бір қызығы, ол дәл жаңа жыл күні табылды. Бұл кездейсоқ жағдай ма, әлде сәйкестік пе? Осы жайт бәрімізге жұмбақ болып қалды. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Ендігі кезек сұхбат бағдарламасында сөз түзгінін алматылық әріптесім Ұлан Нарынбекке берем.